Таза Қазақстан акциясы жалғасып жатыр. Бүгін Павлодар қаласындағы Жасыл ел жастар жасағы жасөспірімдер мен балаларға арналған экология және туризм орталығына барды. Ондағы экологиялық музейді аралап, жылыжай жұмысымен танысты. Жасыл әлем экологиялық шарасының мақсаты экологиялық мәдениетті және қоршаған ортаның тазалығын сақтау мақсатындағы әлеуметтік ережелерді игерудің сапасын дамыту. Ол үшін павлодарлық белсенділер келер жылдан бастап оқу орындарында танымдық сабақтар өткізбек. Мәселен, Таза Қазақстан акциясы басталғалы экологиялық бағытта оннан аса шара тұрақты өткізіліп келеді. Бірақ бұл аз дейді белсенділер. Мы проводим мероприятия. Біз тек қана қала көшелері мен өзен жағасын тазалаумен айналысып жатқан жоқпыз. Таза Қазақстан акциясы аясында көптеген қызықты шараларды өткіздік. Тазалық жұмыстарынан бөлек тәрбие жұмыстарына да баса назар аудардық. Өйткені жастар қоршаған ортаны қорғаудан сақтаудың маңыздылығын жете түсінулері керек. Бүгін жинаған жер ертең қайта шашылып жатады. Осыны тиған жағдайда нәтиже бар деп айта аламыз. Ценен любой, да, тоже самый листочек.